Сәлеметсіздер ме, менің қымбатты көрермендерім. Бүгін сіздерге мен мынандай пісірме, ішінде палауы бар әдемі пісірме жасағым келіп тұр. Қазір міне сіздерге көрсетейін. Керемет болып шығады. Палауда ішінде майда котлеттер де бар. Сондай керемет болып шығады екен. Мен бұны бір интернет желісінен көрдім. Көріңіздер. Жасап көрейін дедім. Енді осыны сіздермен біз болып қазір жасап бұл керемет қамырдағы палауды жасау үшін бізге керекті заттар. Біз шеккен ет алдық, бір 300 грамдай. Оған жұмыртқасын қостық, бір жұмыртқасын, сосын пиязын, бір пияздан әмірі майлап турадық. Сосын мынау дәмдеуіштерін бәрін қойдық. Кәз бұлада майда, амайда фрикадельке жасап алуымыз керек. Әдемлеп етті ұрып. Сонан кейін бізге мынау сәбіз керек, бір сәбізді турадым. Пиязымен кәзмінің қорып аламыз. Мынау бір 100 грамдай күрішті пісіріп алдым. Көркіма қосып әдемілеп, босқамынан әдемілеп үстіне қосуымыз керек. Енді оған қамырын дайындау керек. Қамыр дайындау үшін бізге мынау әдемі жаңағы айран керек. Келген айранды алыңыз. Бұл айранға кішкендей мынау жарты стакан дейміз ба, 50 грамдай бір қаймақ қосып жіберіңіз, кез келген қаймақ, екі жұмыртқаны араластырып қосып жіберіңіз. Сосын мына ас содасы бар, ас содасын кішкентай шай қасықтың жартысын қосасыз, кішкентай шай қасықтың жартысын тұзын қосасыз. Енді қазір бұны айраннан бастайық. Айранға мына ас содасын қосып алу керек. Ас содасы айранмен жақсы жұмыс істейді. Екеуін араластырып алып, енді бұған тұзын қосыңыз. Енді бұған қазір қаймағын, сосын жаңағы жұмыртқасын қосып әдемілеп араластырып алуымыз керек. Әдемілеп жұмыртқасын да, қаймағын да бәрін қосып жібердік. Енді қазір қосылған ұнын қосып көреміз. Әзірге бір стакан ұн алдық, қазір көреміз. Бұл жұмсақ қамыр болады. Қаймақ сияқты сұйықтығы бар. Қатты қамыр болмайды. Сондықтан көріңіздер, байқаңыздар. Енді қазір көреміз. Араластырып алайық әдемілеп. Міне мынандай қамыр болу керек. Мынау қою қаймақ сияқты қамыр болу керек. Бұны былай қоя тұрамыз да, енді мынау шеккен етімізді ұрып жатырмыз әдемілеп. Одан майда, майда фрикадельке жасау керек. Сондықтан бұны әдемілеп ұрып алу керек. Міне жаңғақтың көлеміндегідей майда майда котлеттеріміз бес жағынан қорып алайық дедік. Қап қарағы әдемілеп қорып алайық. Майда котлеттеріміз дайын болды. Енді мына сәбізімізбен пиязымыз әдемілеп палауға қорғандай қып қорып алуымыз керек. Міне әдемі котлеттерімізді майда майда жаңғақ тәріздес қорып әкеп қойдық. Мына палауымыз дайын болып тұр. Енді бізге мына қамырының жартысын астына, жартысын үстіне құюымыз керек. Енді бұны ойша бөлмесек, қазір көрейік. Көрейік осын салып. Енді осының бетіне палауымыз салымыз керек. Кешегінен қап кеткен палауымыз болса, желінбей алған өте күшті құбақып болады. Балаларыңызға жегізудің бір тәсілі болады. Қамырдың ішіндегі палауға бәрі жетеді деп ойлаймын. Сондықтан өте керемет тағам болуға тиіс. Енді
Оның үстіне жаңағы әдемі жаңғақ тәріздес еттерімізді саламыз керек. Түрдіден салып көрейік, сосын көреміз. Қанша болады. Қазіргі көріністің өзде сондай әдейін болып тұр. Енді қалған қамырды сала береміз. Қазір қамырымыз духовкаға барғаннан кейін көтеріледі. Сол кезде бұлардың барлығы беті жабылуға тиіс. Котлеттердің барлығы. Міне енді қызып тұрған духовкаңызға апарып 180 градуста 30-40 минут тұрама қазір көреміз. Міне духовкада 35 минут тұрды. Қазір сәлі соусын дастарханға келеді. Міне, дастарханға келді жылы күйінде. Қазір көріп атырмыз, ішін ашып көріңіз. Ішінде палауы да көріңіз. Еті де бәрі керемет болған. Қараңыз. Міне, пісірмедегі палау. Міне, бөліп көріңіз. Мына ішіндегі. Міне, қараңыз. Қандай әдемі. Қазір дәмін көреміз. Құдай қаласа. Міне осылып пісіліп көріңіздер. Қазір үйде отырған кезде бәрін эксперимент жасап, тәжірибе жасап, тамақтың түр-түрін пісіруге болады. Сондықтан осы пісірмедегі палауды да көріңіздер. Ұнаса лайк, комментарий жазыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.